Біздің бүгінгі тақырып өкпе аускултациясы. Өкпе аускултацияны жүргізген кезде, яғни біз белгілі бір нүктелерден жүргіземіз. Өкпе аускултацияны жүргізер кезінде, яғни біз науқасты оң қолымызбен жүргізетін болса, сол қолымызбен науқас артынан демеп ұстап тұрамыз. Яғни терең тыныс алған кезде бас айналып құлап кетуі мүмкін. Тыныс алуын тексерген кезде біз бұғана үсті шұңқырынан тексереміз. Бұғана үстінен тексерілмейді. Сәл қарап, ауызды сәл ашып, терең тыныс алған. Терең тыныс ал. Шығар. Яғни біз тексерген кезде тыныс алуы мен дем шығаруын, яғни толық дем алғанын дем шығарғанға дейін толық тексереміз. Яғни біз бұған үстінен тексерілмейді, бұған үсті шұңқырынан тексерілмейді, бұған үстінен тексере алмаймыз, бұған үстінен пайбасы жасалады. Ал одан кейін фаринген шұңқырынан әрбір қабырға аралықтары тексеріледі үстіңгі бетінен, яғни одан кейін бүйір бетінен, яғни бүйір бетінен қолды айқастырып, көтеріп, яғни қолтық асты шұңқырынан терең батырып тексереміз. Сосын 4-ші және 5-ші қабырға аралықтарды тексереміз. Алдыңғы жақтан солай тексере, одан кейін артқы жақтан айналдырып, яғни артқы жақтан жауырын үстінен, яғни жауырын астына батырып тексереміз. Жауырын астынан, яғни 4-5 қабырға аралықтарды тексереміз, яғни жауырын астынан екі жерден тексеріледі. Яғни патология жағдай болады, ол жерді тереңірек тексереміз. Яғни оған екі жерден, қалыпты жағдай екі жерді тексеріледі. Тыныс алған кезде біз сипаттама бергенде, яғни тыныс алғанды дем алғаннан дем шығарғанмен толық тексереміз. Яғни бронх үстінде, яғни бронхлық дыбыс болады. Ол Қ әріпінің айтқанға ұқсап шығады. Ал өкпе қалыпты аускултациясында, яғни Ф әріпін ішке тартып айтқандай, яғни визикулалық дыбыс шығады. Біздің айтатынымыз, яғни сипаттама беретініміз, тыныс алғанда, қалыпты жағдайда, терең тыныс алған кезде, тыныс алып шығарғанда визикулалық дыбыс, яғни Ф әріпін терең ішке тартып айтқандай болады.